бүгін ұлы жеңістің 74-ші жылын атап өтудеміз. Бұл мейрамды бізбен бірге ардақты ардагерлеріміз бен тыл еңбеккерлері қарсы алуда. Бейбіт күніміздің қадырын олардан артық кім біледі? Бұл мейрамның қадыр қасиетін келешек ұрпаққа аманат ету біздің парызымыз. Өткені ұлы жеңіс ата бабаларымыздың ерен ерлігі мен есіл еңбегінің арқасында келді. Наша победа оплачена дорогой ценой. На фронт ушли около 80 тысяч солдат только с нашего региона. Из них домой, к своим семьям и детям не вернулся каждый второй. И мы помним, будем помнить о них всегда.